Шетел номер мен көшуді зулағандарға заң күшейді. Енді уақытлы мемлекеттік тіркеуден өтпеген азаматтар жүргізуші куәлігінен айырылады. Темір тұлпар тізгіндеуге бір жылға дейін рұқсат берілмейді. Бұған дейін ескертуді елемей, заңды белден басқандар 10 айлық есептік көрсеткішке тең 31800 теңгесін төлеп сытылып кетіп отырған. Енді айыппұл көлемі де 2 есеге ұлғайтылды. Жалған номер таққаны үшін жүргізу куәлігімен қоса бас бостандығынан да айырылу қаупі бар. Заңға бағынбағандарды да дәл осындай жаза күтіп тұр. Жаңа талап 60 күннен кейін өз күшіне енеді. Әкімшілік кодекстің 590-шы бабына 2-1 тармағы қосылды. Ол бойынша мемлекеттік номері жоқ, немесе пайдалануға тыйым салынғаннан кейін, немесе белгіленген тәртіппен тіркелмеген көлікті бір жылда қайта басқарса, 20 айлық есептік көрсеткішке тең 61200 теңге айыппұл салынады, немесе жүргізуші бір жылға куәлігінен айырылады.